өзіміздің күнделікті тағамдану режиміне, ережемізге көңіл бөлу керек. Біз 3 мезгілме, 4 мезгілме тағамданған кезде біздің ағзамызға қажетті, оның ішінде биологы бар, иммунитетіміз көтеретін тағамдарды біз қолдануымыз керек. Өйткені тағамды қолдану, демалуды дұрыс жасау, спортпен шұғылдану, осының бәрі біздің ағзамыздағы жұқпалы ауруларға деген қарсы иммунитетімізді көтереді. Сонда біздің ағзамыз олармен күресе алады деген сөз. Осы мына жұқпалы ауруды жұқтырмау үшін лимон қышқылы жақсы көмектеседі. Оның құрамында С витамині көп. Ыстық суға салып лимонды солай ішуге болады.